Елімізде де лауазымын асыра пайдаланған шенеунік ұсталды. Бұл туралы бүгін Алматы қалалық қаржы полициясының қызметкерлері мәлімдеді. Айтуларынша, Алматы облысы Іле ауданы салық басқармасының бөлім бастығы Еркебаев мемлекеттік орган атынан жалған кәсіпкерлікпен айналысатын тұлғаларға құжат жасап беріп отырған. Қамқорлық үшін 50 миллион теңге сыйақы алған. Жалған құжат әзірлеп талайдың салықтан жалтаруына жол берген. Қазіргі таңда жалған кәсіпорынды құрған азаматтарға қатысты және Еркебаевқа қатысты тергеу басқармасы мен тексеріс амалдары жүргізілуде. Қылмыстық кодекстің 307-ші бабы, яғни лауазым тұлғаның қызметін асыра пайдалану бабымен қылмыстық іс қозғалмақ.